Жігіттер, барлықтарыңызға сәлем. Калкулуста куизда деген мына бір есепті шығарып көрейік. How many roots does an equation have депті да, мынандай теңдеу қанша түбірі бар депті. Негізі үшінші дәрежені көріп бәріміз ойлап қалуымыз мүмкін, что бұның үш түбірі бар деп. Иә, оның үш түбірі болуы мүмкін, бірақ ол максималды түбірлер саны. Мүмкін оның екі түбірі болуы мүмкін, может быть бір түбірі болуы мүмкін. Демек ол теңдеудің дәрежесі қанша болса, максимум сонша түбірі болуы мүмкін, бірақ одан аздар да болуы мүмкін. Давайте соны бірінші дәлелдейік. Ол жағдайда біз только графикті жолмен дәлелдей аламыз. Графикті жолмен қалай шығарамыз? Екі функцияның бір-біріне теңестіру арқылы, екі функцияның бір-біріне теңестіру арқылы шығарамыз. То есть, мына жерде x куб дегенді қалдырайын. Қалғанының бәрін оң жағына лақтырайын. 3x қосу, а нет, 3x алу бір болып барады. Ары барса ол 3x алу бір. Енді мына x куб деген ол менде как бірінші функция болып тұр. 3x минус 1 деген екінші функция болып тұр. Енді осы екі функцияны Декарттық координаталар жазықтығына салатын боламыз. Жалпы x куб деген не ол? Ол бізде кубтық парабола. Кубтық парабола. Кубтық параболаның түрі қандай? Мысалы, 1 болса, оның түбірі 1 болады. 2 болса, мына жақта 8 деген мәнді алады деген сияқты ғой. И осылай. Сосын қалай еді? Егер тимей қалса, мына точканы былай жирный қыла салып жатық қой бұрындары, қиылыспай қалса. Мына мен допустим осыны алдық. Окей. Бірақ негізі мына нүктені мен боямай қояйын, өйткені қазір бұл бізді шатастыруы мүмкін. Иә? Вот. Бұл менде x кубтың, x кубтың графигі. Енді екіншісі бізде 3x алу 1 дейді. 3x алу 1 деген ол бізде қалай? Ол үшін x пен y-ға сандар беріп тапсақ болады, өйткені бұл түзу ғой. X-ға 0-ді берсек, 3-ті 0-ге өйтсең 0, 0-ден 1-ді алсаң минус 1. X-тің орнына 1-ді қойсақшы. 3-ті 1-ге өйтсеңіз, 3-тен 1-ді алсаң 2. Видите? 0-ді берсең минус 1-ді алады екен. 0-ді берген кезде минус 1-ді алады екен. Мына жерде алады. 1-ді берсең 2-ні алады екен. 1-ді берсек, мына жақта 2-ні алады. Ошо где-то тут 2 бар. Енді түзу салу үшін осы 2 нүкте жеткілікті емес па, иә? Осы 2 нүктені мен меж сабап қосу керекпін. Қозайық былай. Мынанда былай төменге созамыз. И осы екі нүктені сіздерде енді калкулста линейка болады ғой. Линейкамен қосасыздар. Сонда мына төмен жағында бір рет қиылысады, өйткені мына жерде сыймай қалды, иә? Бірінші нүктеде қиылысты. Одан кейін мына жерде екінші нүктеде қиылысты. Одан кейін түзу мына жерде үшінші нүктеде қиылысты. Демек мынаның үш түбірі бар деген сөз. Неше рет қиылысады, сонша түбірі болады. Түбірі бар. Енді давайте келесі тағы да бір есеп қарастырып көрейік, кішкене қызығырақ есеп. X алынған 2 синус x деп тұрсын. Осы функцияның неше түбірі бар деп айтуы мүмкін. Негізі давайте мынаны оң жаққа лақтырайық. X тең болады 2 синус x. Негізі 2 синус x-ті салған қарағанда обычный синус x-ті салған жеңіл. Сондықтан 2-ні давайте бері пропорционал лақтыра салайын дейді. X бөлі 2 тең синус x деп ойлайын. Вот, мінекей екі функцияның бір-біріне теңескен моментіне әкелдік. Вот. Екі функция бір-біріне тең болу керек. Қаша? Енді қараңыздар, сонда x бөлі 2-ні қалай саламыз? X бөлі 2 дегеніміз, давайте бірінші синустан бастайын. Синус жеңіл ғой. Синустың графигі мынандай емес па? Примерно. Вот. Бұл бізде синустың графигі. Мына төменгі шекарасы минус 1, жоғары шекарасы плюс 1, иә? Енді x бөлі 2. X бөлі 2-ні салу үшін бізге не керек? Мынандай кесте керек болады. Вот. X-тің орнына 0-ді қойсаң, 0-ден кесең 0, 1-ді қойсаң 2-ден 1. 0-ді қойса 0, мына жерде уже қиылысып тұр бір нүктеде. 1-ді қойса ол 2-ден 1, мына жерде қалады екен. Осы екі нүктені минус 1-ге қосамыз. Сол кезде мінекей, мына жерде 1 рет қиылысты, мына нүктеде 2 рет қиылысты, одан кейін мына нүктеде 3 рет қиылысты. Демек бұның 3 түбірі бар. Кстати, жаңағы алдыңғы есепті, да, мына x куб туралы есепті GeoGebra-дан қарасақ болады. GeoGebra аштым и мендегі график 3 нүктеде қиылысады екен. Вот. Мінекей 1 нүкте, 2 нүкте, одан кейін 3 нүкте. Демек мынаны қарап тұрсақ, видите, мынау бүтін сандарды емес, андай нақты сандар жиынында шығады екен жауабы. Қаша? Вот. Осылай графиктік тәсілмен айта алады екенбіз қанша түбірі бар екен.